Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін біз е дыбысы мен әрпін өтетін боламыз. Е дыбысы дауысты дыбыс. Дауысты дыбысты біз созып айтамыз. Олай болса бірге қайталаймыз. Е. Жақсы балалар. Е әрпін санағыштардан жасап көріңдер. Келесі суретке назар аударамыз. Суретте орман берілген. Орманда Самат қайда барды? Самат орманға барды. Самат нені көрді? Самат елікті көрді. Оған не берді? Ол қолындағы кәмпитін берді. Жақсы балалар, астында елікке назар аударайық. Елік сөзі қандай дыбыстардан тұрады екен? Дауысты, дауыссыз, дауысты, дауыссыз дыбыстардан тұрады екен. Буынға бөліп көрейік. Елік. Бірге қайталайық. Жақсы балалар, жалғастырайық. Сөздерді қайталаймыз. Ар, ер, ол, ел, та, те, са, се, ла, ле, ма, ме, елу, езу. Жақсы, мақалды қайталаймыз. Ер қанаты, ат. Бұл жерде е әрпі ер деген сөзде тұр. Жақсы, келесі суретке назар аударайық. Суретте нелер берілген балалар? Суретте алма, шие, өрік, алмұрт берілген екен. Бұлар нелер? Бұлар жемістер. Олай болса, төрт бұрыштың ішіне біз жемістер деп жазамыз. Қандай дыбыстардан тұрады екен жемістер сөзі? Дауыссыз, дауысты, дауыссыз, дауысты, дауыссыз, дауыссыз, дауысты, дауыссыз дыбыстардан тұрады екен. Жемістер сөзін буындарға бөлейік. Жемістер. Жақсы. Жаңа айтылған жемістердің ішінде е әрпі бар қай сөз екен? Шие.